Шар қаласындағы Сәния Аутханова жетекшілік ететін тігін цехының бұйымдары бүгінде Шығыс Қазақстан өңіріне кеңінен танымал. Осыдан ширек ғасырға жуық уақыт бұрын алғашқы қадамын Абай тойындағы күйз үйлерді безендіруден бастаған кәсіпорын замана көшінен қалмай өнім түрін көбейтумен келеді. Мұнда қазір сахна, төсек орын жамдықтары, ұлттық киімдер мен автокөлік қаптамалар тігіледі. Жарты ғасырлық тарихы бар тігін цехында Шар қаласының қыз келіншектері еңбек етеді. Сәния Бекежанқызы өткен ғасырдың 90-шы жылдары экономикалық дағдарыс орын алған кезде кәсіпорынды жабылып қалудан аман алып қалды. Ұжымның береке бірлік арқасында барлық қиындықты жеңіп шықтық деп еске алады іскер жан. 94-те біз алғаш рет киіз үйді бастадық. Абайдың 150 жылдығына ол кезде мата деген жоқ, ештеңе жоқ. Поставщиктердің барлығы жабылып қалған. Сол кезде мен ең алғаш рет Эмиратқа бардым, Турцияға бардым. Сонда ең алғаш Эмираттан тканя кеп, маталарды кеп, сол 35 киіз үй сол Абайдың 150 жылдығына тікті. Тігін өнеркәсібі мен ойлаймын, ине мен құндық қазағандай деп айтуға болады қазақтар. Бірақ та керек, керек. Біз енді 93-94 енді дағдарыс қиын заманда біз бір күн жұмыссыз отырған жоқпыз. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бері ұлттық салт-дәстүрлеріміз қайта жаңғыра бастады. Бұл біздің кәсібіміздің дөңгелеуіне де оң ықпал етті дейді кәсіпорын жетекшісі. Қазір ұлттық киімдерді былай қойғанда қыз жасауы, тұсаукесер, сүндет тойға қажетті бұйымдар түгел осында тігіледі. Шығыс Қазақстан облысындағы барлық аудан мен қалаларға да киіз үй жабдықтары тарихи жәдігерлер негізінде безендіріледі екен. Саққан шайының несін салып жасадық, алтын адам табылған, сон барлығын осылай лекала бірінші қиып алып, одан кейін барып орналастырып жасаймыз. Әрбір аудандарын өзінің табылған нелерін өздеріне бейнелеп береміз киіз үйлеріне. Жыл сайын кәсіпорын мектепке жол акциясы аясында тұрмыс төмен көп балалы отбасыларға киім кешекпен көмектесіп отырады. Енді Сәния Бекежанқызы елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласына да үн қосып, туған жер бағдарламасы шеңберінде өзі оқыған мектепке материалдық жәрдем беруді көздеп отыр. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Жарма ауданынан.